Арықтан су тасып ішкен ауыл Алматы облысында бүтін бір ауыл ауыз суға жарымай отыр. Жамбыл ауданына қарасты Көкқайнар ауылында қазан айында ғана 7,5 шақырымдық құбыр ауыстырылған екен. Алайда қыс басталғанда жаңа құбыр сыр беріп 120 отбасы судан қағылды. Ал 2 айға да жетпеген құбырға бюджеттің 33 миллион теңгесі жұмсалған. Жұрт енді мал суаратын бастаудан тіршілік нәрін тасып ішуге мәжбүр. Ауыз суға жармаған Көкқайнар ауылында соңғы күндері береке қашқан. Бақандай 10 күн бойы судан тарыққандар сан рет жергілікті әкімдіктің табалдырығын тоздырыпты. Тұрғындардың айтуынша 2 ай бұрын құбыр ауыстыру жұмысы аяқталғанда төбелері көкке жеткенде қатты қуанған. Алайда 7,5 шақырымнан тартылған құбыр қыс басталғанда сыр беріп, тіршілік нәрі тоқтап қалды. Жаңа салған, жаңа неден фирманың соң толық аяқтамай кетіп отыр ғой. Содан мына су жоқ қазір. Мынаған қазір 3 күн, 4-5 күн болды, мүлдем ауылда су жоқ болып қалды. Бәрімізге сусыз өмір жоқ қой енді. Қазақша айтқан дедім, малымызда шұрқырап тұр су деп, адамда шұрқырап тұр, осыған бір жәрдем бір су берсе болды. Әкім жүгіргенде не пайда? Бұл ғана жасаған мердігерлер ма, солар кеп не қып дұрыстап жаса кетпейді. Біз ішіп отырғанбыз суды. Сон жасаймыз деді, құртпысады ғой. Суды жоқ қылды, бар суды жоқ қылды. Ашынған ауыл халқының артық қыламын деп тыртық қылған шенеуніктерге өкпесі қара қазандай. Себебі бұған дейін ескі құбырдан бірде бір рет кінәрат табылмаған екен. Ал сапасыз жүргізілген жұмысты білікті мамандар қадағаламаған дейді тұрғындар. Сіздердің тараптарыңыздан тексеру болу керек қой. Қалған жоқ, соны айтты. Қалай контроль көп байқалған жоқ? Міне, вот именно. Не деген жарлығымыз басына? Қыстың көзі қырауда тіршілік нәрінен қағылған тұрғындар ауыл шетіндегі сайды жағалап кеткен. Бұл жерде санитарлық талапты айтпағанның өзінде шелекпен су алғанда басыңды бәйге тіккендей күй кешесің. Ең сорақысы қорадағы төрт түлікті де осы бастаудан суарады екен. Малмен бірге аламыз да, су алатын жер жоқ қой басқа жақ. Таза жерінен аламыз, аламыз, ішеміз, енді қайтеміз енді. Біреудің жағдайы бар, біреудің жағдайы жоқ, ол көрші ауылдан барып алу керек. Басқа не істейміз енді? Бастаудан тартылған 7,5 шақырым құбырды ауыстыруға биыл 33 миллион теңге бөлінген екен, бірақ мердігер компания жұмысын толық аяқтамаған. Бір қызығы, құбырдың сыр бергенін мойындаған ауыл әкімі мәселенің бір қалтарысын табиғаттан көріп отыр. Бір жер анықталды. Басқа жерге қосылған екен сыртта. Ол трубаны қазір ашып қайтадан жөндеу жұмыстары басталды. Екіншіден судың деңгейі азайып кетті. Судың деңгейі азайып кеткен. Бастауда судың деңгейі азайып кетті 50%-ға. Әкімнің айтуынша ертең құбырдағы ақауды жөндеу жұмыстары аяқталып ауылға су берілмек. Алайда қолдағы барды рұқсат алмаған шенеуніктерден көңілі қалған тұрғындар құрғақ уәдеге сенуден қалған. Егер мердігер компания мен әкімдік уәдесінен тайқыса, тағы да арықтан су тасығаннан басқа амал жоқ. Мақсат Мәлік, Ержан Еркінбеков, КТК, Алматы облысы.